Хабарымызды жалғастырамыз. 8 наурыз халықаралық әйелдер күні қарсаңында көп балалы аналарға 7000 теңге көлемінде сый жасалады. Бұл бір реттік жәрдемақы тек атаулы әлеуметтік көмек алатындарға беріледі. Жәрдемақы осы аптаның соңына дейін төленуі тиіс. 8 наурыз қарсаңында көп балалы, яғни атаулы әлеуметтік көмек алатын аналарға 2,4 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір реттік жәрдемақы беріледі. Қазіргі таңда Павлодар қаласы бойынша атаулы әлеуметтік көмекті 1430 отбасы алады. Айта кетейік, еш жерге барып құжат тапсырудың қажеті жоқ. Аталмыш санаттағыларға 7000 теңгелік жәрдемақы автоматты түрде тағайындалады. Атаулы әлеуметтік көмек алатын аз қамтамасыз етілген көп балалы аналарға 8 наурыз мерекесі қарсаңында бір жолғы әлеуметтік көмек төленетін болады 7000 мөлшерінде.